Ал төтенше жағдайлар департаментінің ақпаратынша 1 қазаннан бастап еліміздің су айдындарында 20 адам, оның ішінде 5 бала суға кетті. Соңғы уақытта мұздың қалыңдығына көлік жүргізушілері де құлақ аспайды. Осы ретте аймақта мұздағы қауіпсіздік іс-шаралары жүргізіліп жатыр. Құтқарушылар, еріктілер, жергілікті атқарушы органдар мұз үстіне шығып балықшылар арасында түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Бұл шаралар аймақтың барлық аудандарында қолға алынды. Акцияның басты мақсаты аймақтың тұрғындарына қарапайым ережелерді түсіндіру. Здравствуйте. Департамент по чрезвычайным ситуациям Павлодарской области проводит рейдовые мероприятия. Акция у нас «Безопасность на льду». Нам уже выдавали. Выдавали? Конечно. Очень хорошо, что выдавали. Мы хотим еще раз напомнить, что у каждого рыбака должно быть с собой спасательный инвентарь. Акцияның мақсаты Павлодар облысының әрбір тұрғындарына мұздағы жүріс-тұрыс қарапайым ережелерін жеткізу. Статистикаға келетін болсақ, су айдарында күзгі қысқы мезгілінде көбінесе балықшылар және қараусыз қалған балалар сондай ақ құтқарушылардың кеңестерін елемей қатпаған борпылдақ және елсіз әлсіз мұзға шығатындар. Мысалы, ағымдағы жылдың 1 қазанынан бастап еліміздің су айдындарында 20 адам, оның ішінде 5 бала суға кетті. Мәселен, 20 қарашада павлодарлық балықшы мұз астына түсіп кеткен еді. Төтеншеліктердің шұғыл әрекетінің нәтижесінде құтқарылып, жедел жәрдем қызметкерлеріне табысталды. Жағдай қайталанбас үшін құтқарушылар барынша қауіпсіздік шараларын сақтануға шақырып отыр. Адамдардан басқа көліктер де суға кетуде. Осы ретте төтеншеліктер балықшыларға мұзға келгенде қарапайым сақтық құралдарын алып жүру керектігін айтады. Каждый рыбак. Балық аулауға мұзға шыққан кез келген балықшыда құтқару инвентарлары болу керек. Бұл сықырғыш, қорғаныш жилеткалары, диаметрі 11 мм, ұзындығы 12 метрден асатын жіп, телефонда телефондары болу керек. Осы ережелер сақталған жағдайда мұзға шығып балық аулауға рұқсат етіледі. Балықшылар мұзға келу үшін бұл мұздың қалыңдығы 10-15 сантиметрді құрау керек. Қазір бұл мұздың қалыңдығы 20-25 сантиметрді құрайды. Қауіпсіз, алайда құтқарушылар балықшыларға мұзға келгенде барлық қауіпсіздік шараларын сақтануға сұрап отыр. Яғни қорғану заттарын алу керек, сондай ақ түнгі уақытта мұзға келуге болмайды. Самал Қалиқызы, Әмір Ерланұлы, Ертіс ақпарат.